Достар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз 24 сағат шкафта. Шкафта. Осындай бізде шкафта, шкафымызда қазір біз видео түсіретін боламыз. Ай! Мына жақта Мединаның очки осындай. Менің очкиім мынандай қап-қара. Медина, видеоны бастаймыз ба? Иә. Давай. Давай. Бірінші біз мына көрсетеміз. Мына біздің кукламыз. Мынау менің, мынау екеуі Мединанікі. И сосын мынандай памперс бар. Айзеренің памперсі. Мен бұған Айзере деп ат қойдым. И сосын мына бізде сурет салуға арналған осындай сурет салатын затымыз бар. Менің телефон. Сосын мына бізде пенал. Пенал. Мынандай наклейка, мынандай капибараның наклейкасы бар. Кокосини. Кокосини мама. Кокосини баба. Сосын мына не зат? Мен мына наклейка жабысып тастаған. Сосын мынандай сурет салдым. Бір қара достар. Бір бір батапин, бір бір батапин. Міне. Сосын достар арасынан мынаның ішін көрсетіп жіберейін. Давай. Распаковка. Мына осылай. Мынандай 1, 2, 3, 5. 5 жастағы балаларға дейтін. Жоқ, жай сондай сан. Бірақ мынаны біз бүлдірдік. Үлкен шкафтан. Шкафқа даже сыймай жатыр ғой мынау. Қалайсыздар, достар? Бүгін біз шкафта деген осындай видеоны түсіретін боламыз. Бізде бұлар сурет салады. Енді қалаған заттарын істейді ғой, короче. Шкафта отыр. Бізде сурет астын, мына сурет дейтін бүйтіп мың жыртылып кетпеу үшін мынандай бір тақтайша. Иә, тақта. Тырнақ жасады. Тырнақ. Тырнақ жасайды. Ал давайте есікті жабамыз ба? Давай. Қазір біз мынаны жинап тастайық онда. Дискотека болады қазір Айша шкафында. Медина, телефон қайда? Сен телефоның қайда? И ашкым қаяқта менің? Міне біз суретімізді жаптық. Есікті жабамыз. Давай, мам. Давай, мам. Бірақ мен есікті сәл ашып түсіріп отырмасам, бұлар түсіре алмай жатыр. Иә. Қалай шкафта тұрған? Күшті ма? Иә, күшті бірақ. Бісміллә. Ей, Медина, менің алдыма отырма, мына жақта свет. Мен де кірейін ба? Иә. Мен сыймаймын ғой. Мама үлкен. Мен дәу, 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 дәумін ғой. Достар, мына қараңыз еще мені. Айша даже басы. Турник. Осындайлардан құлағым ауырады менің. Менде. Бойың вообще жетпейді ғой. Күтті Айша. Тоқта, бөпелеріңді ойнасайшы сен маған. Ебай, айтпақшы, Мединаның бөпесінің басы жарылды. Тас атады, тас. Тас ярдың ба? Иә. Достар, мен қазір светті қойып қоямын қазір. Менің бөпем, Айзере бөпем. Айзеренің киімін алмамай тұр ма? Менің киімім ғой, өзім кигізіп қойдым. Артына сосын резинканы Қайсысы тақып Медикоштың бөпесі қайда? Қайсысы? Памперсі. Памперсін кигіз. Сиіп қоймасын. Симейді ол. Сасып кетеді сосын, иә? Шкафымыз. Еще носки. Медина носкиін кигізіп қойдым. Мединаға сыймай қалды. Медина? Ну, Мединада носки жоқ қой. ну, кие бер. Кие берсін ба? Сосын қайтып береді ғой. Болды, болды. Екеуі дос қой, да, Медина? Доссыңдар ма? Әне, екеуі Жаным, дос жаным, қой. жаным, дос Еще мына екеуі дос, Медина. Да? Ойбай. Сосын Мединаның мынандай жұм-жұмсақ, іші жұм-жұмсақ заты бар. Сосын тоқырбас түрі бар. Мынау да тоқырбас қой. Иә, тоқырбас ол да. Ал мына тоқырбас емес, шашы жылтырап тұр. Шашы деген. Жылтырап тұр. Ебай, цветпен істесек жылтырайды, ал цветпен істемесек жылтырамайды. Мұның шаштары енді жылмайды. Сосын бір тоқырбастың мынандай көті бар да, бірақ мынағында бүйтіп басатын күшті заты бар. Сосын мен де аф-аф жасап білемін. Қандай міне. Та ана жаққа істеп оқ. Ой, қайда? Кукареку де. Кукареку. I love you істеші, Медикош. I love you. Айша, былай тұршы сен кәні, кішкене. Қол жетпей жатыр Медикош. Жоғарыға тұршы сен орнынан. I love you істеші болған. Ой. I love you. Сіздер менікін қараң қазір. Медина болмайды дейді, давай. Бір. Құлап қаласыңдар оған, асылсаңдар қазір. Ой. Сіздер мен ішім пісіп кетті. Сурет салыңызшы бұл. Давай ба? Сурет саласың ба? Иә. Давай сурет сал. Достар, сосын біз капибара заттың. Ой. Кокосины да. Крутойский, крутойский. Очки. Очки ма? Иә, очки. Сіздер тоқтаңыздар қазір. Мына қараңыздар, мынау бар ғой да. Мына қараңыздар. Очкиге дәл келіп тұр ба? Иә. Давай, бір, екі, үш. Шығардым, очки шығардым, достар мен. Очки шығардым мен. Сосын бізде мынандай қарбыз, мандарин, очки, мандарин, пирог. Кекс те. А, кекс. Жүрек. Жүректер. Жүректер мен ойыншықтар. И сосын оның арты осындай. Вау, крутой. Но негізі маған да сияқты. Ал, Медикош сурет салып бастады. Мұнда карандаштары. Болды, салшы бол. Не зат салайын деп жатсың сен? Давай сал. Сурет. Сурет салшы. Аю ма? Қандай, кімнің суреті ол? Помада. Помада ма? Күшті екен. Давай сал. Көйлегім қараш. Вау, Медикоштың көйлектерін қараңдаршы. Қазір тойға барам, тойға. Тойға барады, иә? Достар. Медикоштың көйлегі ұнаса лайк басып кеттіңдер, достар. Достар, мен қазір мынандай. Қараңыздар. Менде аю. Абай, салшы бол, салшы бол. Аю салшы бол. Давай, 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 сал. Сал ағай, сал. Достар, Медина аюдың басын салып біледі екен. Мама, міне. Кәне. Сок. Сок па? Иә. Үлкен сок. Үлкен сок па? Маған розовый түс керек болып жатыр енді. Розовый, розовый, розовый. Достар, менің қолым жетеді міне. Еще. Мен бойым жетпейді. Мен бойым жетеді. Мен бойым жетеді. Аю, отырған аюына қараңыздар. Аяқта мен бойым жетпейді ғой. Ойбай. Мен бойым жетеді. Қазір енді достар мен енді маған розовый емес қызыл түс керек екен. Мама! Бек қой, бек. Бек па? Бек керемет. Мә, мә, мә. Кетіргіш. Маған кетіргіш керек. Айыз. Атым Ая. Вау, видеоны күшті. Сосын маған. Достар, қазір біз өзіміздің салған суреттерімізді көрсетеміз. Менің суретім мындай болып шықты. Міне менің суретім. Екеуі, мынау алма, мынау жұлдыз. Сок. Міне мынау сок. Мынау алманың қабы. Мына қарбыз. Мынау алма дедің ғой сен. Ал мына жақта бізде аю бар. Аю. Мына сурет көрсете ма? Достар, менің қарным ашып кетті. Менде. Дәмді екен. Дәмді екен. Тұста. Бізге ұнады. Мен уже таусайын деп қалдым. Менде. Менікі уже аз қалды. Тұс. Менікі үлкен ғой. Тұс қалмайды. Түс дейді. Менікі машина. Сенікі папалям. Менікі папалям. Медико еще бутылкамен жеп жатыр ғой, иә? Жоқ, әке басқа шошқа алып берді ғой мынандай. Мынандайды алып берді басқасы. Мынау түс дейді да өйткені. Түс дедім ғой. Достар, біз қазір ұйқымыз келді. Қазір біз ұйықтайтын боламыз. Жақта бізде екеумізде жастық бар, жұмсақ. Енді жатамыз. Қалай сияды екенбіз. Ойбай! Ойбай! Ой. Сыймайды ғой. Достар, біздің видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Всем сау болыңыздар. Пока-пока. Пока-пока. Пока. Біз ұйықтаймыз. Давай, пока. Пока. Қайырлы түн бізге. Привет. Ағаш. Дина ұйықтайық, да? Бол, ұйықтап. Давай, достар. Мен күнә ұйықтаймын.